Türkiye Respublikası'nın prezidenti Recep Tayyip Erdoğan resmi saparmen Vengriya'nın bas kalası Budapeşke keldi. Tayyip Erdoğan'da Budapeşte'n Ferenc Liszt Halkaralık Avijayında Vengriya'nın Sırtkı İster Jäne Sırtkı Sauda Ministri Peter Siarto Венгрияның Анкарадағы елшісі Виктор Матис, Венгрияның сыртқы істер министрлігінің протокол директоры Анет Варга, Түркияның Мажарстандағы елшісі Гүлшен Каранис Экшимоғлылар қарсы алды. Артынша Түркия президентін Мажарстанның президенті Каталин Новак әскери рәсіммен қарсы алды. Батырлар алаңында қарсыланған Режеп Тайып Ердоған екі елдің әнұраны орындалғаннан кейін құрметті қарауыл сапына мажар тілінде сәлем берді. Рәсім аясында Режеп Тайып Ердоған белгісіз сарбаз ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Артынша екі ел басшылары әскери парадты тамашалап, жылар екі елдің делегацияларымен танысты. Президент Ердоған кейін венгриялық әріптесі Каталин Новакпен Шандор сарайында кездесті. Екі ел басшыларының кездесуі баспасөзге жабық өтті. Бұл кездесуден кейін Режеп Тайып Ердоған Түркия Мажарстан жоғары деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің 6-шы отырысы өтетін Кармелита монастырына көшті. Ал өз кезегінде Мажарстан премьер-министрі Орбан Режеп Тайып Ердоғанға мажар жылқысын сыйға тартты. Сыйға берілген тұлпардың аты аристократ. Сол жерде Режеп Тайып Ердоған өзін қарсы алған Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанға ұлттық автокөлік, қара түсті ток, электромобильді сыйға тартты. Әдеттегідей сыйға тартылған түркиялық автокөлікті қолдану ережелері бойынша алғашқы инструкцияны Режеп Тайып Ердоғанның өзі айтып берді. Баспасөзге жабық өткен екі жақты кездесуден кейін делегациялар арасындағы кездесуге Ердоған мен Орбан төрағалық етті. Түркия Мажарстан қарым-қатынастарының стратегиялық серіктестік деңгейіндегі барлық мәселелер қарастырылғаннан кейін Түркия мен Мажарстан делегациялары арасында жоспарланған әртүрлі келісімдерге қол қойылды. Бұл сапардың екі ел арасында 1923 жылы 18 желтоқсанда қол қойылған достық шартының мерейтойымен тұспа-тұс келуінің де үлкен мәні бар. Екі ел қарым-қатынасының 100 жылдығына орай 2024 жыл Түркия Мажарстан мәдениет жылы деп жарияланды. Осы сапар аясында аталған шараның ашылу салтанаты да өтті. Виктор Орбан Кармелита монастырында өткен Түркия Мажарстан жоғарғы деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің 6-шы отырысынан кейін президент Режеп Тайып Ердоғанмен бірге ортақ баспасөз мәслихатын өткізді. Премьер-министр Орбан өз сөзінде екі ел арасында қол қойылған келісімдерге қатысты қарым-қатынасымызды кеңейтілген стратегиялық серіктестік деңгейіне көтердік деді. Біздің дипломатиялық қарым-қатынасымыз достық пен бауырмалдыққа негізделген ең мықты көрініс деді. Түркия мен Мажарстан арасындағы тығыз ынтымақтастықтың маңыздылығына назар аударған Орбан, екі тарап арасындағы келісімдердің жүзеге асуының үлкен жауапкершілік жүктейтінін де атап өтті. Орбан өткен ғасырда жеңілген мажарлардың осы ғасырда жеңіске жетуін қалайтынын және бірге жеңу үшін одақтас іздейтінін білдірді. Ресми түрде 21-ші рет кездескендерін білдірген Орбан екі ел арасындағы сауда көлемінің екі есеге артқанын, Түркиядан Мажарстанға инвестицияның да ұлғайғанын атап көрсетті. Орбан әсіресе темір жолды дамыту және қорғаныс өнеркәсібі саласында маңызды жобаларды қолға алғандарын айтты. Түркиясыз Мажарстанның қауіпсіздігі жоқ. Мажарстанға төнген көші-қон қаупін Түркиясыз тоқтату мүмкін емес, деді Виктор Орбан. Орбан Украина мен Ресей арасындағы соғыстан тек Түркия ғана нәтижеге қол жеткізе алған жалғыз ел деген пікірімен де бөлісті.
Orban iki el arasındağı sauda kölemi üçün 6 milyard dolarlık maksat koyğandarın jäne onun 4 milyard dolarına kol jetkizgenin aittı. Biz özümüzdün ulttık öklettigimiz şeginde kolumuzdan kelgen barlıq meselede Türkiye'ye kolda körsetemiz dedi Viktor Orban. Екел университеттерінің арасындағы ынтымақтастықтың дамығанын атап көрсеткен Орбан, екі жақты қарым-қатынаста 100 жылды артқа тастағандарын айтып, 2024 жылды Мажарстан Түркия ортақ ғылым және инновация жылы деп жариялағанын айтты. Орбан Мажарстанның Türkiye men Europa odağı arasındağı kedendik odaq kelisiminin jañartılıwın qoldaytynın bildirip öz sözün ayaqtadı. Teşekkürler Sayın Başbakanım. Şimdi de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ekselansları Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan açıklamasının yapılmasını istirham ediyoruz. Sayın Başbakan, Kurmetti Premier Minister, kımbatlı ministerler, құрметті делегация мүшелері, құрметті баспасөз мүшелері, мен сіздерге өзімнің және елімнің атынан шын жүректен сәлем жолдаймын. Жоғары деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің 6-шы отырысы орайында Будапештте болу біз үшін бақыт. Тура бүгін дипломатиялық қарым-қатынас құруға негіз болған Түркия-Мажарстан достығы келісіміне қол қойылғанына 100 жыл толып отыр. Тарихи байланыстарымыз бен мәдени жақындығымыздан қуат алатын Мажарстан мен достық қарым-қатынасымыз шын мәнінде бір ғасырдан ұзақ уақытқа ұласуда. Биылғы жылда өзара көп нәрселер жасалды. Көптеген жоғары деңгейдегі сапарлар мен жан-жақты ынтымақтастығымызды одан әрі нығайттық. Мажарстан президенті құрметті Новак ханымды да ресми сапармен қарсы алдық. Маусым айында премьер-министр Орбан Мырзаны қызметіме қайта оралу рәсіміне орай Анкарада қабылдадым. Біз сондай-ақ Анкарада ұйымдастырылған Түрік мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммитінің аясында қымбатты досым Орбанды да қабылдадық. Осы орайда мен Мажарстанның бақылаушы мүше болып қатысқан Түркі мемлекеттері ұйымына қосқан үлесіне қанағаттанатынымызды білдіргім келеді. Менде Мажарстан мемлекетінің құрылған күнін тойлауға және жеңіл атлетикадан әлем чемпионатының кейбір шараларына қатысу үшін тамыз айында Будапештке бардым. Жоғары деңгейдегі кездесулердің оң әсерлері болып жатқаны күмәнсіз. Ағымдағы жылдың 11 айындағы жағдай бойынша біздің сауда көлеміміз өткен жылдан асып 4 миллиард долларға жақындады. Біз 6 миллиард долларды құрайтын ортақ мақсатқа жетуге бел буып отырмыз. Осы тұрғыда біз қолданыстағы аралас экономикалық комиссия механизміне қосымша бірлескен экономика және сауда комитетін құрдық. Бірлескен комитеттің алғашқы отырысын алдағы айларда Түркияда ұйымдастырып, сауда-саттық пен инвестицияларымызды жеделдетеміз. Біз өзара инвестицияларды ынталандырамыз. Қажет болса, Мажарстандағы, Түркиядағы және үшінші елдердегі компанияларымыздың ынтымақтастығында қолдаймыз. Бүгіннің өзінде ортақ өнеркәсіп және энергетика сияқты салалардағы ынтымақтастығымызды нығайтуды жоспарлап отырмыз. Ары қарайда күшейтеміз. Құрметті баспасөз өкілдері, біз Орбан Мырзамен бірге төрағалық еткен кеңес отырысында екі жақты қарым-қатынасымыздың барлық аспектілерін қарастырдық. Біз ынтымақтастығымызды одан әрі нығайту үшін жасайтын қосымша қадамдарды қолға алдық.
Сапар аясында қол қойған түрлі келісімдер қарым-қатынастарымыздың шарттық негізін нығайтуға септігін тегізеді. Құрметті Орбан Мырзамен жаңа ғана қол қойған бірлескен саяси декларация арқылы біз оны стратегиялық серіктестік деңгейіне көтердік. Geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine taşıdık. Bu aynı zamanda Bolda bizdin bolaşaqqa degen közqarasımızdın körsetkişi. 2024 yıl boyu jüzege asatın Türkiye Majaristan Mädeni Jılının aşılu saltanatın Kürmetti Prezident Novak Hanımmen jene Premier Ministermen birge osı keşte ötkizemiz. Bir yılğa sozulatın bu şaralar Türk pen Majar halkın bir-birine jaqındata tüsedi. Kürmetti baspasöz ökülderi, kezdesülerimizde Türkiye'nin Europalık odak katnastarın talqıladık. Sondayaq Ukrayna men Gazadağı oqiylardı qosalğanda özekti meselelerde qarastırdık. Мен 2024 жылдың екінші жартысында Еуропалық одаққа төрағалық ететін Мажарстанның Түркияның одаққа толыққанды мүше болуын қолдайтынын тағы да қатты атап көрсеткеніне қуаныштымын. Мажарстанға кезекті төрағалығында осы бастан табыс тілеймін. Biz Majarlık dostlarımızbin Palestina men Ukrayna'dağı soğus bin zorluk zombılıktan şişim emes ekendigi turalı bir dip pikirdemiz. Biz Ukrayna'da diplomatiyalık şişimge bağıttalgan jumusqa basa nazar audaru kerektigin basınan beri aytıp kelemiz. Türkiye olarak Türkiye retinde taraptar talap etse ayaqtalmagan İstanbul prosesin kayta jandandıruğa dayınbız. Gazada bolsa biz İsrail'din katıgezdigin mümkündügünşe tezirek toxtatuu üçin bar küşümizben jumıs istep jatırmız. Atısta dereu toxtatuu men soğus kıymıldarının ары қарай jayılmauı üçin alğaşkı künnen bastap qarqındı diplomatiyalık jumıs jasaudamız. Соңғы оқиғалар бізге 1967 жылғы шекаралар шегінде тәуелсіз, егеменді, аумақтық тұтастығы бар Палестина мемлекетінің құрылуының сөзсіз екендігін тағы бір рет көрсетті. Uluslararası toplumun Халқаралық қауымдастық Израильге дұрыс хабарламалар беріп, болып жатқан қырғынды дереу тоқтатуда жауапкершілікке ие. Осы тұрғыда досымыз Мажарстанның қажетті үлес қосудан тартынбайтынына шын жүректен сенемін. Осы ойларымен барлық мажар достарыма, әсіресе президент Новакқа және премьер-министр Орбанға шынайы қонақжайлығы үшін алғыс айтқым келеді. Біздің кеңес пен қабылданған шешімдеріміз пайдалы болады деп сенемін. Баршаңызға құрмет пен сәлем жолдаймын. Sayın Başbakanın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın teşekkür ederiz. Basın toplantısı sona ermiştir. Resmi kezdesüler ayaqtalgan son, iki el karım-katnasının 100 yıldığına oray jarialanğan 2024 Türkiye Majarstan Mädeniyet Jılının aşılu şarası Budapeşteki Béla Bartók Ulttuk Konsert Zalında ötti. Аталған концертте Мажарстан мен түрк музыкасы орындалды. Бұл шараға Режеп Тайып Ердоған мен оның жұбайы Әмина Ердоған да қатысты.
Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves vendégeink! Nagyon sok szeretettel köszöntjük Önöket a 2024. évi Magyar-Török Kulturális Évad megnyitó gáláján, itt a Művészetek Palotájában. Morvai Noémi vagyok, műsorvezető társam Jakub Hán, aki török vendégeinkhez és nézőinkhez anyanyelvükön szól majd. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntjük Recep Tayyip Erdoğan urat, a török köztársaság elnökét és feleségét, Emine Erdoğan asszony. Novák Katalin asszonyt, Magyarország köztársasági elnökét. Orbán Viktor urat, Magyarország miniszterelnökét. Minden kedves vendégünket és a televízió nézőit is. Elbette bu akşam çift dilli bir sunum olacağı için zaman zaman alkışlarımız da çift olacak. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve hanımefendi Sayın Emine Erdoğan, Macaristan Cumhurbaşkanı Sayın Katalin Novak, Macaristan Başbakanı Sayın Viktor Orban, saygıdeğer misafirlerimiz ve ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz. Budapeşte'deki Sanatlar Sarayı'na 2024 Türk-Macar Kültür Yılı Gala programımıza hoş geldiniz. Gála műsorunk nyitányaként kérem, hallgassuk meg először a török, majd a magyar himnuszt. Evet, programımızın başında Türkiye Cumhuriyeti ve Macaristan milli marşlarını dinlemek üzere hepinizi ayağa kalkmaya davet ediyorum.